Экспо көрмесіне ақтөбелік жастар да үлес қосады. Қаладағы ең ірі сауда ойын сауық орталығында Экспо менің қаламда атты акция ұйымдастырылды. Студенттер мен мектеп оқушылары, жастар ұйымының өкілдері мен еріктілер халықаралық көрме тақырыбында суреттер салып, қолөнер бұйымдарын жасады. Шараның мақсаты еліміз үшін маңызды Экспо 2017 жобасын жұртшылыққа кеңінен таныстыру. Сонымен бірге жастардың шығармашылық, креативтік ойлау қабілеттерін дамытып, белсенділіктерін арттыру. Жалпы қалада көрмеге дайындық қызу жүріп жатыр. Арнайы курстан өткен 100 ерікті көрме қонақтарына қызмет көрсетуге барады. Одан бөлек жергілікті кәсіпорындар 3000 тоннаға жуық азық-түлік жеткізуді жоспарлап отыр. Ең бастысы, халықаралық көрмеде Ақтөбеден 25 инновациялық жоба таныстырылады. С помощью холстов, бисеров. Түрлі бояуларды, бисер мен моншақтарды пайдаланып, жастар әдемі суреттер салып жатыр. Суреттерден байқағанымыз, жас ақтөбеліктер көрменің маңыздылығын түсінеді. Сырттан келетін қонақтарға тек әдемілікті көрсетіп, елімізді жақсы жағынан таныстырғылары келеді. Экспо 17 біздің қазақ еліне дамуына көптен үлесін қосуда, және ол осы елдің дамуына туристердің келуіне көптен ғимараттардың салуына көптен үлесін қосады, және біз бүгін сол экспо көрмесіне шамал үлесіміз қосқымыз келіп, бүгін сурет салып жатыр топ болып.